Сәлем көз чемпиондар. Бүгін біз ерекше ойын ойнаймыз. Суреттерге қарап, жасырынған ребустарды табасыңдар. Ал арасында қазақтың мақал-мәтелдері де кездеседі. Мысалға мына жерде қолшатыр сөзі жасырылған. Ал мынау жерде ше? Бұл сурет тасбақа сөзін білдіреді. Онда дайын болсаңдар, бастаймыз. Бірінші сұрақ. Бұл жерде қандай ребус жасырылған? Әрине, тасбақа. Келесі сұрақ. Мына жерде қандай ребус жасырылған? Әрине, бұл жолбарыс. Мына ребуста қандай сөз жасырылған? Әрине, бұл түйеқұс. Мақалды тап. Әрине, бұл темір жол. Бесінші сұрақ. Әрине, асқазан. Қандай мақал жасырынған? Әрине, ас атасынан. Мына ребусты тауып көрші. Әрине, бұл қолшатыр. Жетінші сұрақ. Қандай ребус жасырылған? Алло. Әрине, итмұрын. Мына жерде қандай мақал жасырылған? Әрине, тіл тас жарады, тас жармаса бас жарады. Мына ребусты тауып көр. Сол жақта тұрған ақ түсті білдіреді. Яғни ақ қала. Мына жерде қандай сөз жасырылған? Әрине, бес бармақ. Мына жерде қандай мақал жасырылған? Әрине, сабыр түбі, сары алтын. Ребусты тауып көр. Әрине, қырық аяқ. Мына жерде қандай сөз жасырылған? Үш бұрыш. Мына жерде қандай мақал жасырылған? Жігітке жет өнерде аз. 12-ші сұрақ. Мына сөзді тауып көрші. Әрине, алты бақан. 13-ші сұрақ. Қандай сөз? Жеті су. Мына жерде дұрыстап ойланып көр. Қандай сөз жасырылған? Көз, әйнек. Жаман дос, көлеңке. 15-ші сұрақ. Қандай сөз жасырылған? Аяқ киім. Ребусты тауып көр. Ақсақал. Мақалды тап. Аз сөз, алтын. 17-ші сұрақ. Қандай сөз? Қол және өнер. Қол өнер. От және бас. Әрине, отбасы. Шәй және қас. Байқас. Маламен оңай болу керек. Бұл етістік, алмасу.
Мынау да оңай сөз. Ай және қандай? Ай балта. Мына жерде қандай сөз жасалған? Бал. Балмұздақ. Мына ребусты тауып көрші. Түйме және дақ. Түйме дақ. Қара түс және құрт. Қандай сөз болуы мүмкін? Әрине, бұл қауіпті қара құрт. Бота және бірінші сөз қандай? Әрине, алабота бұл өсімдік. Бал және мынау қандай ағаш? Балқарағай. Қол және таңба. Қолтаңба. Қол және уақыт па әлде басқа ма? Қол сағат. Бұл күн және тізбе. Күнтізбе, календарь. Тау және қандай жануар? Тау ешкі, әрине. Мына жерде оңай болу керек, ең қос. Жылан және балық. Әрине, жылан балық. Мынау қызыл түсті білдіреді. Және екіншісі қалай? Әрине, бұл біздің қаламыз Қызылорда. Иә, бұл бәйтерек. Темір және қазық. Әрине, темір қазық. Мына жерде қандай мақал жасырылған? Еріншектің ертеңі бітпес. Мына ребусты тауып көр. Бел, бау, яғни келесі ребус. Шаш және бау. Әрине, шашбау. Көк және қасқыр. Нені білдіреді екен? Әрине, ол көк бөрі. Сары және қандай зат? Әрине, сарыарқа. Жол және басшы. Жол басшы немесе гид. 9-шы сұрақ. Әрине, тоғызқұмалақ.